Төрт ондықты артқа тастаған Орынша тірлікте дәл осылай алабұртып, асып-саспап еді. Елемес Рамазанұлымен ғұмырында бірінші рет беттесіп, креслоға маңғаз отырған оның қою қара шашына алғаш рет абайлап тарақ тигізіп, алақанымен уыстап ұстайтындай көңілі алып ұшып орнына түспеді. Тіпті 3 айлық шаштараздар курсында оқып жүріп, тәжірибеден өтуге барып, бірінші клиенттің шашын қырқ еткізіп қиғанда да жан дүниесі бұлайша толқып, қатты қобалжымап еді. Асқазанында қоса сыздап, кей-кейде құлағы шаңылып, жүрек тұсы да шаншып қояды. Не болса да айтамын, бітті. Ол 63-те, мен 40-тамын. Ол басқа облыста, мен енді елімдемін. Мен де адамша өмір сүріп, түтін түтетуім керек, ана болуым. Осыны ойлағанда мүдіріп қалды. 40-тан асқандар да бала тауып жатыр ғой. Қойшы, нағашымның әйелі 50-ден асқанда туды. Мен бірақ аналық мүмкіндігімнен айырылып қалғам жоқ ба екенмін? Орынша үстіне қара көйлегін іліп, бетіне опа жағып, ерін шиедей ғып бояп, тым әспеттенбей-ақ қарапайым күйде кездесер жерге жетті. Кешікпес пе екен, кім біледі? Мен ешқашан да кешікпеймін. Ол облыстық әкімшіліктің алдына келгенде қара джип қасына тақау тоқтады да, есік ашылып, ішінен әкімнің көмекшісі шықты. Мінгізіп алып, таныс жолмен тартып отырды. Бұл жол тау етегіне апарады. Осыдан 20 жыл бұрын осы жолмен алғаш жүргенде қыз болып барып, әйел болып қайтқан. Онда Елеусіз Рамазанұлы облкомның бірінші хатшысы болатын. Өзі жұмысты жаңа бастаған обкомның шаштаразы. Бір-ақ рет шашын алдырып, сақал мұртын бастырған адамның қонаққа шақырғанына қатты таң қалды. Бәлкім, сақал шашын алатын болармын деген ә дегенде. Бірақ онда ескерту болмады. Құрал саймансыз құр қол шықты. Тау етегіндегі саяжай дегені даңғарадай екі қабатты үй екен. Бірінші қабаты кеңсе сипатты, мәселе шешетін орында, екіншісі жатын орын, душ бөлмесі, кино залы секілді этикалық мәні бар құндылықтар. Бірден екінші қабатқа көтерілді. Бірінші хатшының көмекшісі шешіндіріп, киімін іліп, жаюлы дастарханға келді. Үшеуі ғана. Шайды де көмекшісі дайындап, даяршыдан бетер зыр қағып жүр. Сып-сидам жігіт еркек басы мен әйелдің тірлігін майысып, мінсіз атқарады екен. Шайды мен құяйын дегенде Елеусіз Рамазанұлы: «Дұрыс-ақ, жарқын, сен таңертең кел», – деп көмекшісіне рұқсат беріп, шайнектің құлағын қызға ұстатты. Тағам толы үстел басында екеуі қалды. Дастарханда құс сүтінен басқаның бәрі бар. Бұл көрмеген балық пен уылдырық, оралған кәмпит пен ашық-шашық жатқан кәмпиттің неше түрі, қызыл гүл мен жасыл жапырақтың бейнесі өрнеленген тіске жұмсақ топ-томпақ торт. «Құйған шайың тәтті екен», – деді обком басшысы кішкентай баладай тіл шығара сөйлеп. «Маңдайым тершіп қоя берді ғой, а? Мә, өзіңе», – деп күміс тостағанға бірінің үстіне бірі өрмелеп шығып жатқан шоколад кәмпиттердің қабағын аршып ұсынды. «Шайды енді мен құяйын, сен қонақсың ғой», – деп түрегеліп, орын ауыстырып, төрге оздырды. 20-дан енді асқан балаң бойжеткен ләм деген жоқ. Бұрын бір-екі рет көрген кісінің қарапайымдылығына тәнті болды. Шай құйғанда қолы дірілдемеді. Шайнектің тұтқасын ұстау қайшы мен тарақ ұстаудан да қиын емес. Депутат, орталық комитеттің мүшесі, делегат секілді биік мәртебелі адамның шашын алып, сақал мұртын басу ептілікті қажет етсе, ып-ыстық шайнектің иіліп келген тұтқасы қолға икемді-ақ. Бұған еш қиналмады, асып саспады. Қол күші де жетіп жатты. Тек бір таңғалғаны, 7 күнде өзін неге шақырды екен? Көмекшісі «Қазір жұмысқа кел» деп үйіне телефон шалды. Келген бетте осылай қарай алды да шапты. «Мен сенің қолыңды бірден ұнаттым. Қолың сондай жеңіл екен. Соны байқауда бірінші орынға екі адам таластыңдар. Біреуі бір кексе неміс әйел. Мен бізге өз ұлтымыздан болғаны керек. Қазақ қыздарын этикалық кәсіпке баулу керек. Бірінші орында осы Орынша Қамысбаеваға деп отырып алдым». «Рахмет», – деді баяу ғана. «Енді іш мен құйған шайдан». «Ой, құдай-ай, маған обкомның бірінші хатшысы өз қолымен шай құйып беріп отыр ма?» – деп Орынша өз көзіне өз сенбей, шайдан бір ұрттады. Өңім бе, түсім бе? Сені біраз іздедім. Қалалық автовокзалда істеп жүр екенсің. Шұғыл алдырыңдар. Обкомның шаштаразы өзіміздің Қарагөз болу керек, дедім. Елеусіз Рамазанұлының айтқанының бәрі рас. 3 айлық курсты бітіріп, байқауда бірінші орын алып, қалалық автовокзалға шаштараз болып орналасқан. Бір күні қалалық тұрмыс қажетін өтеу комбинатының директоры шұғыл шақырып ап, обкомға ертіп кеп, іс басқарушымен жүздестірді. Ол шаштараз бөлмесіне бастап келді, таныстырды. Өзінің дұрыс киініп жүру керектігін, жұмысқа ешқашан кешікпеуін, кейтінде де келіп қалатын кездері болатынын, обкомның бюро мүшелері мен бөлім меңгерушілерінің және олардың көмекшілерінің сақал шашын алатынын тәпіштеп түсіндірді. Қолына бірінші кезекте деп бір тәпішке ақша ұстатты. Бұл 300 сом екен. Ертең бірінші келіп сақал шаш алдырады. Ол кісі Мәскеуге жол жүреді, съезге делегат, өте ұқыпты бол, деді. Кешкі 6-дан кейін 2 сағат күтті. Қарны ашып, асқазаны шырылдады. Дәмхана жабық. Көшеге шығып келуге тіпті болмайды. Көмекшісі: ешқайда кетпе, Елеусіз Рамазанұлы сақал шашын алдырады, ертең жол жүреді, деп тағы да бір ескертіп, телефон соқты. Бір мезет көмекшісі: отырсың ба, деп хабарласқанда, отырмын ғой, сағат 8-ге тақады, қарным аш, аш адам тоқ адамға қалай қызмет көрсетеді, деп айтып салды. Сірә, аштық не дегізбейді, тоқтық не дегізбейді деген сөз осындай жан қиналысынан шықса керек. Солақ екен, жапалақ көз сидам көмекші сымы шұбатылған төк шәйнек пен кәмпит, пешеней, тұтастай бір қорап торт әкеліп берді. Шәйнек басы бүтін сенікі, шай қойып ішесің, деп ескертті. Торт жеп, тойыңқырап қалған кезде көмекші алда хат жартта кіріп келді. Жұмсақ креслоға жайғасқан жас шамасы 40-тарға тақаған кісі: қандай үлгіде алайын, деп шаштараздың дәстүрлі сұрағын қойғанында таң қалды. Қысқаша, Мәскеуге кетіп барам ғой, сосын өзіңе ұнағанын жасай бер. Партия совет қызметкерлеріне селдір селкеуі жоқ құлақты ашқан қысқа шаш үлгісі тән, әрі бұл үлгі басшыны тойған қоздай монтитіп көрсетеді. Елеусіз Рамазанұлы, сақал мұртыңызды алайын ба? Ал өзің сұрап тұрғанда, деп күлді. Хош иіс аңқыған көбікті көпіршіте жағып, атақты бетті әп-сәтте тазартып, соңынан майдай жұмсақ алақанымен бет жылтыратқыш иіс маймен сүйкеп, әртүрлі гүлдердің жиынтығынан жасалған әтір бүрікті. Енді Мәскеуге ұша беруге болады, деді креслодан тұрып жатып. Елеусіз Рамазанұлы маңдайы ашық, қырғи тұмсық, жуан мойынды, нағыз еркек тұлғалы азамат екен. Мана аққа оранып отырғанда айнадан көздері түйісіп қалып, абдырап, құлақ түбіндегі шашты қайшының ұшымен сәл ауырта қырықты. Соны байқаған ел ағасы айнаға тура қарамай, көз арбатысып қалар сәтте жанарын төмен салды. Құлақ пен танау ішіндегі тікірейген қыл қыбырды түтін қалдырмай қырқып тазалау шаштараздың саусақ ұшынан қалмайтын ұсақ түйек болғанмен ұқыптылықты қалайтын міндет. Ол үшін үшкір қайшының ұшын шебер пайдалану қажет. Адамзаттың осы екі мүшесін өте сезімтал қып жаратыпты. Тіпті тиіп кетсең қытығы келіп, тез оянатын сезім мүшелері де осы екеуі екен. Сондықтан әрі сақ, әрі абай болуды ұстаздың аузынан талай естіген. Тіпті қастың шошайып тұрған артық қылын қайшы ұшымен қырт еткізіп қиып тастаудың еш қиындығы жоқ. Бір еңкейгенде-ақ епті қолдың қажырымына кететін әдіс. Анда-санда өтетін шаштараздар семинарында сабақ жүргізушілер партияның бас хатшысы қалың басын бояп, ерекше күтімге алатынын да сыр ғып айтатын. Ал шаш пен қасты бояу да шаштараздың шеберлігіне тән етіп таңдайтын жұмыс. Келуші тапсырыс беріп, қажет етсе, сен қашан да дайын болуың керек. Хош иісі аңқып, сандықта сығылысқан әртүрлі бояу сенің қолың арқылы әсемдік әлемін бұрқыратып шығып, өзге бір жанның жан дүниесін рахатқа бөлуі керек. Бұлар бетпе-бет осылай жүздескен. Арада 15 күн өтіп, Мәскеуден келісімен түн жамылып тау етегіне тағы да кездесті. Хатшының қолынан шай ішкені Орыншаға таң қалып, Тәнті етті. Осы әкімнің бас болмысын есте сақтау шаштараздың бір ерекшелігі болса, ат жақты бетке біткен сопақша келген қасқа да бас өзінің мәңгі есінде. «Үйің жоқ қой», – деді тағы да бір кесе шай құйып отырып. «Жатақханада өз үйім». «Иә, газетте сондай рубрика бар. Үйде, орденде болады. Тек жақсы жұмыс істеп, шеберлігіңді шыңда. Айтпақшы, біз не қылып отырмыз шарап ішпей? Сен шарап іш, мен коньяк ішейін. Мәскеудікі, съездікі». Облыс басшысы өз қолымен тырна сирақ рюмкеге құйған қызыл шарапты жартылай ішті. Көз қиығын бір салып өткен хатшы армян коньягын түгел тауысып қойды. Тағы да құйды. «Мынау менің алтын қолым. Біздің қыздардан шаштараз бен кітапханашыны көбейту керек. Қазақ бұларды мамандық деп есептемейді. Сенің этикалық талғамың үшін, общем, сен үшін». Орынша тағы да орталай алды. Бұрын қыз ойнақтарда тәтті дәм тіл үйіретін шарапты жақсы ішіп жүретін. Оның үстіне самаладай жарқыраған жиһаз бен жаңаша ләззат берер құнттай тазалық көңілін бірнеше саты жоғары көтеріп тастады. Ер кезек үшке дейін енді біздің туған жеріміз үшін. Съезде біздің ел жақсы аталды. Соған қосқан біздің облыстың да үлесі зор. Ел мен жер үшін, деп өзі түгел ішіп қойды да, жартылай қалған бұған тура қарап ештеңе демеді. Сосын орнынан тұрды. Қабырғадағы төрі бұрышты нән сағаттың тілі тырс-тырс етіп түнгі 10-ды көрсетіп тұр. «Айтпақшы, Мәскеуден әкелген сыйлығым бар», – деп арт жақтағы сандықшаның аузын ашып, іле сарт жауып, ақ бантик байлаған төрт бұрышты қорап ұсынды. Күйеудің шаш сипары Клеопатра аталған француз иіссуы. «Түннің бір уағы болып қалыпты. Жуынам десең, душ анау. Жуынып ал». Орынша осы бір қарапайым адамның айтқанына қарсылық көрсетпей көне берді. Төбеден жылы су бүріккен душ астында тұрып жаны рахаттанды. Жатақханада душ та, ванна да жоқ, моншаға да осы апта бара алмады. Хош иісі мүңкіген иіс сабын мен қардай әппақ жұмсақ көпіртіп, қара шашын түгел көмкерген бальзам аралас шампунның иісіне бой балқып, жұмақ күй кешті. Қызыл шарап ұйқысын келтірді, бірақ осы бір қамқор адамнан қорықпады. Бір рет сақал шашын алып, бір біріне жақын тұрған сәттен кейін бұл да көптің бір адам екен ғой деп көңілі сабасына түсті. Жуынып шықты. Ақ желең, басын бүріккен ақ орамал, бәрі дайын. Елеусіз Рамазанұлы қайда екен деп іздей бастады. Көзі үйреніп, көңілі жақын тартып кетті. Ол кісі бір бұрыштағы ерлер душынан артқа оранып алып, тағы да шыға келді. «Шай ішеміз бе?» – деді күлімдей қарап. Күлімсірегені сондай мейірімді. Өзі де өте әдемі кісі ғой. «Менің ұйқым келіп тұр», – деген сөз аузынан қалай шығып кетті, бұл да байқамады. Бір жағынан үйіме жеткізіп салар ма екен деп ойласа, бір жағынан мына даңғарадай кең сарайдан шыққысы келмей қалды. «Қазір ұйықтаймыз. Сенің орның анау жер», – деп іргелес бөлмедегі екі адамдық кереуетке алып келді. «Ұйықтай бер». Көз ілініп кеткен екен. Елеусіз Рамазанұлы төніп келіп, әй-шай жоқ көрпені серпіп ашып, қасына қонжия кетті. Маңдайынан, мұрнынан сүйіп, тамағынан иіскеп, ұшы түртиіп тұрған қос алмасына тілін тигізіп тамсана сорғанда, қыз ыңырсып, есінен айырылып, «жаным» деп жайлы бір дауыс саяжайды жайлап кетті. Ерін емшек ұшын алған алғанда, «Мұныңыз дұрыс емес», – деді тісі тісіне тимей қалшылдап. «Бәрі дұрыс болады, бәрі дұрыс». Еңгезердей еркектің салмағы езіп жібере жаздады. Жаншылып, жан ұшырған 20-дағы шаштараз қыз 40-тағы қырқалжаң ел ағасының астында шыңғырып жатып, анасын көмекке шақырды. Оған тық-тық еткен қабырғадағы төрт бұрыш сағат, терезедегі желкемнен желп-желп еткен қызғылт перде, душ бөлмесіндегі тырс-тырс тамған тамшы куә. Орынша осы жолмен алғаш жүрген қыз болып келіп, әйел болып қайтып еді. Енді бұл соңғы жүруім деп қаймыжықтай ернін қайта-қайта ызалана тістенгенмен, көкіректегі айтар сөзімді қалай жеткізсем екен деп қанша қайсар болса да, кәрі қыз қалшылдап, дірілдеп қорқып келеді. 20 жыл дегеннің бір жігіттің жылқының басын бұрап жығар ғұмыры, ата анасы әлпештеген бір қыздың омырауы шығып, оң жақтан сол жаққа аттап, екі босағаның берекесін кіргізіп, бақытқа кенелтер кезеңі. Орынша ойлап отырса, осы жолмен алғаш келгенде көкірегі шешек атқан балаң бойжеткен еді. Қазір омырауы былқ-сылқ еткен 40-тағы кексе әйел болды. Бірақ бала емізе алмады. Жасанды жолмен түсік тастап, Елеусіз Рамазанұлының көңілін тапты. Омырауына еңбектегі ерлігі үшін медалін, Еңбек Қызыл Ту орденін тақты. Ең есте қалғаны, Мәскеуде өткен тұрмыс қажетін өтеу қызметкерлерінің құрылтайында бала емізбеген омырауға еліміздің ең жоғарғы марапаты Ленин орденін тағып қайтты. Бұл шықпаған газет, бұл шықпаған журнал қалмады. Мәскеуден жарық көтерген «Советская женщина» журналының сыртқы мұқабасы да өзіне арналды. Бірақ мен нағыз әйел бола алмадым деген ой осы жолмен соңғы келе жатқанда жанын мүжи берді. Әйелдің бақыты жар сүю, бала сүю емес пе? Менің обком аппаратының сақал шашын алып, біреуінің көңіліне қараумен өткен өмірім кімге дәрі? Жастардың алдына шығып, салауатты өмір салтын айтамын деп ақыл тағы да тағысын айта бердім. Молданың айтқанын істе, істегенін істеме дегеннің дәл өзі. Мамандығым, кәсібім шаштараз болғанмен, әйелдік парызым соның көлеңкесінде аяқталмай қалды ғой. Бүгін осының бәрін аузым барып Елекеңе айта алар ма екенмін? Қолым батыл, аузым қорқақ сорлымын ғой. Джип сол баяғы қос қабатты үйдің жанына кеп тоқтады. Қысқа төбесінде сүңгі мұз қатқан, жазда шешек атып, жұпар шашып, жан сарайыңды кеңіретер зәулім сарайдың алдында қызыл сары гүлдер жайқалып өсіп тұр. Елекең де келген шығар. Сол ғой шақыртқан. Әншейінде жүгіріп жүрер көмекшілер зым-зия жоқ. Мәшине әкелінді де, гүр етіп келген ізімен жүріп кетті. Орынша бірден екінші қабатқа көтерілді. Әбден көзі үйреніп, өз босағасындай болып кеткен үйдің есігін еркін ашты. Елеусіз Рамазанұлы болса, баяғы көк креслода қозғалмастан отыр. «Келуіңмен, қарындас», – деді. Жүзі сынық, бұрынғыдай алып ұшып тұрған жоқ. «Сіздің де келуіңізбен, Елеке», – деді. Әуелгі Елеусіз Рамазанұлы еді, төсек табыстырғаннан кейін ағай деді. Арадағы 20 жыл қызыл тіздің тізгінін Елеке ғып қолына ұстатты. Сол баяғы ақ дастархан жайылған жылтыр үстел, ең алғаш келген жолдағыдай ақ шәйнек, күміс тостағанда бірінің үстіне бірі өрмелеген кәмпиттің неше түрі. Сырт киімін шешті де, қолын жуып, бірден үстел басына жайғасты. «Ашпын, жұмыстан шықтым». Бұл сөз де бүгежектеп төмен қарап қалды. «Сонда сен үшін де дұрыс болып тұр ма?» – деп Елеусіздің даусы қатты шығып, көкірегі дүрсілдеп, өзі де екпінмен креслодан пышақ іле көтеріп кетті. Мойнын қылқындыра байлаған галстугінің бір шетіндегі жүрек шіркін дүрс-дүрс соғып, оң қолымен қабырғабаудан босатқан қожайындай галстугін жаймен босатып, ақ көйлегінің үстіңгі түймесін ағытты. 20 жылда саған бәрін жасадым. Медаль, орден, Ленин ордені. Ауыстырып жібермегенде герой да болатын едің. Ақ кірпіштен соққан үйің қандай? Сол үй үшін мен ескерту алғанмын. Осының бәрі бір күні айтылады ау деп күтуші едім. Ә, бәрін күтіп жүр екенсің ғой. Вот какая. Елеке, мен де 40-қа келдім ғой. 20 жыл қасыңызда жүрдім. Жаман жүрген жоқсың. Басқа жұрт бұлай жүргізбейді. Жалт етесің де, жоқ боласың. Орынша жалт қарағанда, ашаң әйелдің кең маңдайы тарылып, ұзын кірпіктері қысылып, құс мұрны пұшық мұрынға айналып, бүкіл бет әлпеті бұзылып, құбыжыққа айналып бара жатқандай көрінді. Қайта басын көтерген жоқ. Өзін илеуіне көндірген еркектің мысы басып кетті. Бұрын бір қарағанда үн түнсіз бәрін түсініп, ығына жығылып, ыңғайына көне беретін. Ол болса, сақал шашын алып болғасын, жұмсақ креслода отырып, күректей алақанын мұның сәм шаршаңқы нәзік саусақтарының үстіне қойып, «Рахмет, ақшаңды үкімет төлейді», – деп орнынан тұрып жүре беретін. Бұл екеуі ара көрісіп жүрген 20 жылдағы сезім қылының қоғамдық орындарда дірілдей шертілуі еді. «Неге үндемейсің?» «Менің де сізге айтарым бар». «Не айтасың?» «Тұрмысқа шығам». «Кімге?» «Журналистке». «Жалаң аяқ журналистке ме? Өзің де сөзге құмар едің. Жалаң аяқтар көбейген заманда жалаң аяққа шығып жетісерсің». «Мен не, менен жалықтың ба?» Елеусіз кібіртіктеді. Тағы да бір түймесін ағытып, галстугін төмен тартты. Сәні кетіп салбыраған қап-қара шүберек қозғала қозғалып, шалқайса көкірегіне жабысып, жанына серік жалғыз өзі болып тұрғандай. Менен жалықтың ба? Кететін күнімді алдын ала есептеп жүр екенсің. Әкімшілік информацияның ошағы ғой. Бұрыннан айта алмай жүргенмін. Ә, бұрыннан сонымен сыбайлас па едің? Мен білмеппін ғой. Білгенде сыбайлас жемқорлықпен күресетін комитетке айтар едім. Мен жемқор емеспін. Сен де обкомнан аларыңды алған жоқсың. Ол жалт қарағанда сұлу әйелдің өң жүзі тағы да құбыжық кейіпке түсіп, бұзылып бара жатты. Жарайды, суға түсіп алайық. Душқа түс. Ой, аллай! Осыдан 20 жыл бұрынғы сөзін тағы да қайталады. Бірақ онда душқа түсіп ал деп жұмсақ рәуішпен сөйлеп еді. Бүгінгі мәнерінде ызаның ызғары, өшпенділіктің салқындығы бар. Қызмет қолдың кірі екенін осылар ойламайды екен ғой. Тағынан түскен күні қалшылдап шыға келеді. Ол сартылдатып суды ағызып жатқанда бұл тысқа шықты да, қою түнге малынып, әй сәулесі ғана сұлу бейнесін аспаннан тамашалап тұрған гүлдердің арасымен өтіп, кең қақпаны қинала ашып келген жолына түсті. Бұл жолы жаяу қайтты. Қаладан 10 шақырымдай жолға табан ізін қалдырып, жүрегі өрекпіп жалғыз кетті. Артынан келер, қол көтерер көлік жоқ. Бұл бір өмірден бөлініп алған бейсеуіт жол. Бұл жолмен тек облыстың бірінші басшысының ғана көлігі жүреді. 10 шақырым тек қара табанның қажымында ғана қалған Орынша мұны біледі. Оны тұрмысқа шықпақшы жігіті Тұрматтың бейнесі алға жетелеп келеді. Бүгін хабарласам деп еді, іздеп жатқан шығар. Онымен танысқалы да бір жыл болыпты. Шаштараздардың облыстық байқауында екеуі әзіл қазы болып бірге отырған. Облыстық газетте істейтін журналистің аты жөнін сырттай білетін. Ол да Ленин ордені шаштаразының атына сырттай қанық. Екеуі осы кәсіптің қыр сырын халыққа айтып жеткізуші. Тұрмат тіпті шаштараздар тарихынан жетік, бұл білмейтін жайыттерді біледі. Мәселен, бірінші Петр өзінің шашын өзі алған, монархтардың сақалын қырыққан, сөйтіп Ресейге мәдениет пен сыпайылықты алып келген. Біздің бүгінгілер ақ көбікке бетін малып, сақалымды ал деп шіреніп отырғанға мәз деп, оның әр сөзін есіне түсірген сайын ай астындағы адымы ашыла берді. Елекең душтан шықты ма екен? Ол кісі ұзақ шомылады. Сосын мен іздейді. Қалаға звондар, кімге звондайды? Бұнда қазір оның сөзі жүрмейді. Бұрын басқа қаладан ұрын келгенде менің келгенімді ешкім білмеуге тиіс деп өзіне де, бұған да қатаң қырағы талап қоятын. Мұның аузының беріктігіне сенеді. 20 жылда иненің жасауындай із қалдырған жоқпын деп ойлайды ғой ол өзін. Ал Орыншаның Елекең білмейтін бір сыры бар. Ол басқа облысқа ауысып кеткесін, Мәскеуден обкомға шұғыл тексерумен бір инспектор келген. Түн жамылып тәтті ұйқы құшағында жатқанда телефон шырылы оятты. Сосын қоян жүрек көмекшінің бірі үйіне кеп, сізді бірінші іздеп жатыр, деді. Тез-тез деп қалш-қалш етеді. Киініп шықты. Сөйтсе, бір күн бұрын сақалын қырғызған мәскеулік қонақ қызып отырып, обкомның шаштаразы қандай әдемі деп тамсанып есіне түсіріпті. Сол сөз аузынан шығуы мұң екен, сізбен бірге қасыңызда отырса қалай қарайсыз деп құрақ ұшып бірінші хатшы. Қарсы емеспін деген бір ауыз сөзден кейін көмекшісі обкомның ақ кірпіштен соғылған ақшаңдақ үйіне қарай құстай ұшып, өзін көптен жүрмеген кәнігі жолмен саяжайға жеткізді. Қонақ көзіне ұйқы тығылып, әлсін-әлсін езуін керіп, есінеген кезде бірінші хатшы, біз қозғалайық деп мәскеуліктен рұқсат сұрады. Сіз демалыңыз, шаштараз қажет болса, қасыңызда қалады. Ол шығып бара жатқанда оңаша шақырып ап, не тастап бара жатқанымды білесің, деді қабағын түйіп, ертең сөз көбейіп жүрмесін. Мәскеулік инспектор душқа түс деп те айтпады, бірден бас салды. Тілге келтірмей, не болғанын өзі білмей, отанымыздың жүрегінен келген тергеушінің зілдей салмағының астында таң атқанша жаншылды. Ертеңіне жұмысқа бармады. Әуелі шаштараздың келмей қалғанын арнайы біліп, сосын қонақтардың кешіккеніне кешкісіне сүйсініп, әуелі өзіне өзі, сосын өзінің алдындағы Елемес Рамазанұлының мәрттігіне қатты риза болды. Шаштаразын бірге алып жүретін қолбасылар болған, қазір сондай хатшылар бар.